Қазіргі күнде қыздар түрлі пұлдар табу үшін әртүрлі істер жасап жатыр. Алайда оларда ұят қалмай бара жатыр. Неге олай болатынын біз әлі күнге дейін білмейміз. Сондағысы бар себебі ақшама. Бір күні үш байдың баласы үш қызды шақырып дала сыртындағы дачаға барады. Олар ішімдік, әртүрлі алкоголдық нәрселер, шелім және де бассейнге жаман әрекеттер жасайды. Олардың бұл ісінен шайтанда ұялатын. Бір кезде олардың ішімдігі таусылып, бір бала сыртқа шығатын болды. Балаға ертіп бір қызды да жіберді. Ол қыз екеуі қатты музыканың даусын қойып машинада кетіп бара жатты. Бір сәтте қыздың көзі есекке түсті. Сонда қыз ол есекті көріп, «Мен ана атпен бірге суретке түсемін», деді. Бала есе күліп, «Бұл ат емес, есек қой», деді. Қыз қоярда қоймай балаға есектің қатысына апарады, және де телефонын қолына ұстатып, «Менімен бірге суретке түсір», деді. Одан кейін қыз бұның үстіне шығамын деп үстіне шықпақшы болады. Қыз қоярда қоймас, «Мен оның үстіне мінемін», деп арқа құйрығынан тартып қалады. Есек болса оны арқа аяғымен жүзінен бір тебеді. Жүзінен бір тепкен кезінде қыз есінен танып құлайды. Бала аң-таң болады, қыздың беті қанап кеткен. Қызды лезде көлікке алып барып, қатты жылдамдықпенен қайтып бара жатқанда, олардың алдынан топ мал шығады. Малға ұрылмас үшін рөлдің басқаруын басқа жаққа бұрады. Машина бағытын ауыстырған кезінде олар үлкен жартасқа барып ұрады. Жартасқа ұрлу кезінде қыз да бала да бұл дүниеден көз жұмады. Ал оларды ақыреттегі сұрау жауап күтпекте еді. Қорытынды енді көрермен өздеріңізден. Егер біздің видеоларымыз сізге ұнап жатса, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Қош, сау-саламаттықта жүздескенше.